Енді мемлекеттік грантпен жақсы оқыған студенттер мемлекеттік қызметке еш конкурссыз орналаса алады. Мамандар тек қызыл дипломы бар, яғни көліздіктерді ғана емес, көк дипломы бар мамандарға да осындай мүмкіндік беріп отыр. Ауыл аймаққа тапшы болып отырған мамандарды тартпақ. Мемлекеттік қызметке қойылатын арнайы талаптың тағы қандай жаңашылдығы бар? Бұл бастама кадр тапшылығын толық шеше ала ма? Бүгін Түркістан облысының жауаптылары осы мүмкіндікті студенттерге тәптіштеп түсіндіріп берді. 5 жыл бұрын құрылған халықаралық туризм және меймандостық университетінің алғашқы түлектері биыл дипломын алады. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің өкілдерімен арнайы кездескен жүздеген жас маманға сабақ дейіне сәтімен болып отыр. Өйткені жауаптылар мемлекеттік қызметке конкурссыз орналасудың жолын түсіндіріп, биылғы түлектер облысымыздың туризм дамытуға жұмылдырылады дейді. Бізде қазір экологиялық, ауылдық туризмнің, оның ішінде аграрлық туризм болсын, ауылдың жаңағы әл-ауқатын көтеру бойынша мамандар өте тапшы деп айтуға болады. Сол себепті қазіргі таңда осы бүгінгі ұйымдастырылып отырған іс-шара өте маңызды. Себебі қазір біз жастарды осы ауылдарда ауыл туризмнің, соның ішінде экологиялық туризмді дамытуға зор үлес қосуына септігін тигізеді деп ойлаймын. Бұл бастама онсыз да әне-міне жұмыс іздейін деп отырған түлектерге орасан көмек. Мысалы, атыраулық Махамбет Жаңбырбай еліміздің көрікті жерлеріне барып, әрі туристерді тартып, әрі тұрақты жұмысқа орналасамын деп мәз болып жүр. Иә, әрине, бұл өте керемет мүмкіндік. Менің құрдастарым үшін, яғни бірге оқып бітірген студенттер үшін өте жақсы мүмкіндік. Себебі біздің мамандық, туризм мамандығы, ол профильдік мамандық болғаннан кейін, қазіргі таңда сәл жұмыс беру мәселесі, жұмысқа қабылдау мәселесі қиындау. Сондықтан да жұмысқа конкурс қабылдау мәселесі ол өте тиімді ұсыныс деп білемін. Айта кетейік, бұл мүмкіндікті қолыңызға диплом алған соң ғана тек бір жыл ішінде ғана пайдалана аласыз. Ал бүгін жауапты мамандармен тілдескен түлектер жақында жұмысқа қиындықсыз түсеміз деп қуана тарқасты. Бағдәулет Анарбай, Рамазан Осман, Түркістан ақпарат.